Черкесктен сөйлөйбүз, күн жакшы болсун баалуу радио тыңдаучулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү. Башлайбыз Яшоо агынында деп аталган радио берүүбүздү. Karasha Şirkeşi Respublikası'nın 100 yıllığına dep Uçkulan avulunda kurulup baslanan FOKT'un kurulusu sonuna keledi dep bildiredi. Karasha Şirkeşi Respublikası'nın başısı Raşit Temirezov özünün ofisiallı telegram betinde. Onun kurulusu Boldurlak yerin ul özü Isyolgıspan rayonu yolkan şağında saylağan edi. Bu mekanın ışında sportban Elbrus, Karçır, Demhurzuk aularının yaşavuşları karlemege bolaklar. Sport obyektlerine bar kerekli kommunikasyalar kırgıstilgenler. Yıldın sonuna deyim, yanı alık zamana kelisli sport obyekti özünün esklerinin avuşlar ışın ken aşağı. Республикамызда тағы да бір яңылық Преградная станицасында есілі яшаушылардың қатынасы орталығы ашылмаға әзірленеді. Айтвозваға тиісілі социалық фонды мыңқыралдың 73 регионында сосындай 98 орталығы ашылған. Олар ұзақ орнасқан яшарлық юртларында ашыладылар. Ең бастеп есап, есілі адемлердің күнделік яшауларын қызықлы етер мұрат болады. Қонақларға деп түрлі елғысылар, лекциялар, дерісілер қырарланадылар. Озған емада Ноғай районының білімлендіру бөлігінің башысы Нелли Санглибаева бар сондай кеспі елді қоршалау деген айлықтың тамамын соғуға атылған республикалық торжест фаламаламады ортақшылық етті. Бұ айлық әдетінше ұғыт айында озадылы республикамыздың бары де білімлендіру тармағында атқарылған. Оның тамамынна көре біргесек білімлендіру отанлары ең ұшы болып танылғанлар. Солардың санында бізім Ноғай районы да болады. Белсінлі құлығы үшін Ноғай районының білімлендіру бөлігі сыйграм атаман емісіреу қатпан сауғаланды. Сол манеде Ноғай районының икон халқауының орта мектебі Пятигорск қаласына экскурсияға сертификат пан сауғаланды. Оқушыларға бұ елгезерлік бек пайдалы болды. We'll be right back.
Erkin Halk ауылында неше бір айдың бойында Юма мешітінің құрылысы бардырылады. Оның ақында бізге ауылдың имам хатыбы хабарлайды. Erkin Halk ауылының орталығында, орталығында бір әлемет дару, ярасықлы мешітінің құрылысы басталған. Қалай барады? Кімдер салады? Қайтып басталған сосы құлықлар қадей мұратпен ниетпен басталады. Бисмиллахиррахманиррахим. Басында айтайық болатаным, бізде мында алақауында өзімізде мешіт бар, Еліншіктің ягасында. Кішкей мешітіміз бар, 88-ші жылда соны қартлар салған, біз сонда намаз қыламыз. Аманда бір 4-5 жыл артта сондай затпан соғылдық біз, со мешітке сыймай басладық. Ораза байрам болсын, құрман байрам болсын, халқы ямағат жиылады байрамға, байрам намазға. Екі кесек болып намаз қылмаға керек болады анады, ямағат екі кесек бөлінеді. Бір кесегі айтпаға мешіттің ішіне кіріп намаз қылса, ана бір кесегі айтпаға қарап тұрады анады тыста. Соны себеп, сондай затқа келдік. Мына ораза байрамнан соң, бір майдың бір бесінде бір жиын еттік ямағаттан. Орыс тілінде айтсақ, оргкомитет аштық. Оннан басқа счет неттік, счет аштық мында, оргкомитет болды бізде. Сол затты айырдық. Ondan başka bir sözge geldik. Onda aytaq bolatan eng birinci zat, so bir sözge kelenimiz, bir sözge kelip so zatta anladık. Sonday niyet ettik. Payg'ambarımız aytqanda Muhammad Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytqan sözü var. Ar bir adam öz niyetine göre qaralaq den. Sonday niyet etip bir sözge keldik. Yangı meşit salma kerek eken. Ana meşitte bizde bir 50 adam siyadı. Ana meşitke. Yıldan yılga yamağat kosla beret, tabir gerim aytayım. Ana meşit özünüz kores, sınavı bir 500 adamlar deb etiletir Allah aytsa. Mında er adamların namaz kılatan yeri men, abdes alatan yeri ayırım. Kıska yakılların da peşi var mında, olarga da namaz kılatan yeri men, netetan abdes alatan yerlerde o da keledi, ayırım bolıp keledi. Мне ноғайлар қайсы заманда да бұрыннан алып ислам дінінде келеділер, сонан себеп әлбетте мешіт салу бізге не затты, әрдайым да салғандар мешіт. Сосы мешіт қайдай болақты, қайғады шарлақлы болақты, оны мұны несі архитектурасы яғынан қаран заманда қайдан олға созытларды. Саулай мұны етілеті аңзат, нау бізім адамлар етеді, бізім ауылдың адамлары. Біз проекті де бізім яслар еткен, мұнда құлық етеді ан адамлар да бізім яслар еткен. Мен анда интернетте жүреді, оның несі дұрбаты, суреті жүреді. Ішінде балкон болмаға керек мынадың. Енді біз мына этлигзация ойыну не еткеміз, баннер еткеміз. Бір екі баннер тағыяқ боламыз, байға да бір баннер тағыяқ боламыз, аняққа йогуртке де бір баннер тағыяқ боламыз. Шөптің атын несін сауай сонда салайықпыз, Алла айтса. Ярасық бөлақ деп білеміз, екі минара болмаға керек. Міне алдынан қайдан көрсеңіз, екі күн минара болмаға керек, міне қыбла бетке қарап тұрайық ол. Тағы бір керім айтайын, қысқа яқылдардың кіретін жері айырым, еркектердің, ер адамдардың кіретін жері міне жақтан айырым болады. Оннан басқа ойланамыз бір пеш, ішінде неке қияр, айтпа, жұма күн, егер дейім жұма күн, жұма намаздан соң бір той болақ болса, той болса, Алла айтса, неке қиярды мында да қиып кетпей олақлар адамдар. Сөйлесүйтіп етіледі даже бір пешті ойланамыз сондай. Сөйлегі заманда адамлар мешітке келмеге сүйгөндер, дінге қайтпа сүйгөндер сандары өсе таң бор деп. Сандары өседі, мен оны мында ноғай радиоге ен заманда да айттым, онда ноғай дабысы газетке енді де оны айттым, былайда да айтайын сөйле. Аллах разы болсын, адамлар өседі, ямағат өседі. Мына өзі жолдың үстінде тұрады, көресіз. Былайдан атылы болсын, яяу болсын, машина болсын, көтересте түсіп сұрайдылар. Қайым келеділер, сұрайдылар. Біреу су әкеле жатыр, біреу зат әкеле жатыр. Мынау сауай зат етіледі, мынау ямағатпен салынады, халық ямағатпен. Жолдың үстінде тұратындар мынау. Мынау яңы-яңы болып жатыр, назат сауай яңы-яңы болып жатыр. Халық ямағат яңы-яңы кіріп жатыр. Сол затларды аңлап басылған. Аллах разы болсын, көп адам көп зат етті. Былайда өзім разылығымды айтайық боламын. Енді біз мындағы ауылда яшайтын адамлар өзіміз үйлерімізге кетіпті ашып кемей ойлайық. Аманда сондай Аллах разы болсын, қысқа яқылар сондай адамдар да табылды. Мында қазан асып, бізде ескі мешітімізде, кішкей мешітімізде онда қазан үй бар. Қазан асып, Аллах үшін Мұхаммад пайғамбар, Мұхаммед пайғамбардың айтқан сөзі бар. Бір шөпті алып бір жаққа салсаң, мына мешіттің несімен, Аллаһу тағала жәннет ол адамға салар деген.
altından үй салар деген кеннетте. Сонан сеп Аллах разы болсун, кыска аяклылар көтөрөстү, көп адам назатка карышады. Эми оларды таа бир келем со немде айтып коламын. Onlar da söz attı ettiler bizge. Mınadi ıs, mınadi iğı ıs, halktı, milletti, ауылдастарды biriktirir mi katil onasını? Elbette biriktiriyordu. Biriktiriyordu, nazat. O adamlar hem korunuyordu. Korunuyordu, nazat bir getanı kütüriyordu. Kuru meşitti, mında ауылда көп затлар, yamağattan көп etilgen затлар var, söyleşeyim. A, mına meşit kütüriyordu, biriktirip duru söyleşeyim, sallayımızdı. Yoldaşlar, sonuman bizim bugünkü bölümümüz sonuna geldi. Yaxşılıq baxın qalınız.